ашып, бұлай тараған жақсы ма, әлде бұлай тараған жақсы ма? Аға, осылай. Даусым жақсы сияқты. Қазір барғанда бастысы сап болу керек. Сәлем, достар, мен дайындалып жатырмын. Бүгін мен үшін маңызды күн. Әртіс болалам ба, жоқ па, оны байқап көрмекпін. Ал мені тексеретін керемет актер талантты адам. Тезірек кездесім келіп тұр. Қой, айналдымда тұра бермей, жолға шығайын. Ал сендер әдеттегідей суреттегі адам кім екен тауып көріңдер. Мен ол кісіні танымаймын. Сонымен әкесіне ұқсайды. Айша ағама. Ол кісі актер. Мен оны кинотеатрда көрдім. Ғани Әбдуәлиұлы 1965 жылы 20-42-те Қызылорда облысы Жалағаш ауданында дүниеге келген. 1998 жылы Роза Мұқанованың «Мәңгілік бала» бейнеспектакліндегі «Құмар» рөлі үшін Қазақстан жастар одағы сыйлығының иегері атанды. 2015 жылы елбасының жарлығымен Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрметті атағымен марапатталған. Менің есімім Бағлан. Мен өскенде театрда өнер көрсететін талантты актер болғым келеді. Менің атым Қожа повесінен өзімді айтып берейін. Жабық кеңесті ашық деп жариялаймын. Күн тәртібінде талқыланатын нәрсе біреу ақ. Қожаның тәртіпті бала болу үшін не істеу керек? Ал сөйле батырым. Жаз. Не деп жазам? Жаз. Ертеңнен бастап ешбір оқушымен төбелеспеймін деп уәде бер. Ал егер өзі бастаса ше? Онда қой де, айтпесе көкшеңді танытам де. Ал егер қоймаса ше? Егер, бұл мәселе осымен бітті. Жарайсын. Шынымды айтсам, Ғани ағаның алдына барған кезде қатты қобалжыдым. Сақырға далас шығуым ғой. Бір жағынан нағыз актердің алдына барған кезде толқып, айтар сөзімді ұмытып қалмайын ба деп қорықтым. Бірақ Ғанияға өте қарапайым адам екен. Түрі азап, қатал көрінеді ғой. Бала күнінде тентек болды ма дегенде ой келді. Бұл сұрақтың барлығын өзінен сұрап алдым. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум. Көп-көп рахмет, дайындаламын. Мен де сіз секілді актер болғым келеді. Актер болу оңай емес. Жұрттың бәрі әртіс болғысы келеді. Жұрт ойлайды, әртіс болу, сахнаға шыға салдың, ойнай салдың, яумаса, киноға түсе салдың, экраннан шыға салдың деген сияқты. Оның ар жағында еңбек жатыр. Жаңа өзіңде сахнада тұрып, шамалы қысылын қырып тұрдың ғой. Ол әшін бер жағына. Оның ар жағында үлкен еңбек бар. Сондықтан да мен саған келерім сәттілік. Сіз бала күніңіз жайлы маған айтып беріңізші? Менің бала кезім өте тамаша өтті. Тамаша өтті дейтін себебім, біздің кезімізде мен өзім Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тумасым. Біз көршілер бір-біріміздің есігіміз жабылмайтын, өгізі құлып деген болмайтын. Еске құлыпта келіп. Ондай болмайтын, бір-біріміздің үйімізге кіріп шығып, ойнап жүре беретініміз. Сонымен қатар, мына жақтан көршілерден бала кезгі достарымыз сол Зинадин, Сенғали, Нартай, Жұмағали, Сәрсен, мысалға, Диналар, Нұржамал, менің әпкен Бақыт бар. Аманжол, Зағираш, Серік, Жалғас, Қуаныш. Бәріміз шығып, жас-жасқа қарамай, бәріміз бір үйдің баласындай ойнап, сондай бір қызықты кезеңдер өтті. Топырақпен бұрқыратып, сол топырақты көп басқаннан балтырымыз
жарылып, аяғымызды жуған кезде ашитын. Ашитын да, сосын. Тағы да қызық. Енді мүмкін қазір менің кішкентай көрермендеріме дөрек болып көрінуім мүмкін. Сосын мынандай бізде сыртта агород деген бау-баша. Қауын, қарбыз, соны білмеймін, түнділетіп, соған біреудің емесе өзіміздің агородқа өзіміз түсіп, қауын ұрлайтынбыз. Қауын ұрлап сондай бір, енді қалай айтсам екен, көп деген ойындар ойнайтынбыз. Ұзын сөздің қысқасы, мынау демалыс кезеңде, каникул кезде, азанғы сағат 9-дан шығамыз үйден, түнгі сағат 9-ды үйге кіреміз. Арасында келіп, бір тілімнан үстіне май жағып, үстіне құм шекер сеуіп, соны жеп, су ішіп жүре беретінбіз. Бірінші, екінші, үшінші деген ондай өзде біз енді білесің ғой, бірақ ондайға біз аса көңіл аудартпайтынбыз. Достарыңыз сізді қалай атаушы еді? Енді әртүрлі, әртүрлі. Әртүрлі атады. Ол деп қойсаңыз. Алғашқы ұстазыңыздың есімі есіңізде ме? Есімде. Менің ең алғашқы ұстазым Борашбаева. Бораш Жалғасбаева апам. Мектепте қандай оқушы болдыңыз? Мектепте мен өте жақсы оқушы болдым. Мен тарих пен география пәндерін өте жақсы көрдім. Тарихты жақсы көретін себебім біздің апайымыз, класс жетекшіміз, сынып жетекшісі қазіргі тілмен айтқанда, Қосынова Клара апайымыз бол. Сол кісі бізге өте бір қызықты қып жеткізетін де сабақты. Солдықтан да мен тарихты өте қатты жақсы көрдім. Сіздер бала күндеріңізде қандай ойын ойнадыңыздар? Ойындар біздің кезімізде ләңгі, асық. Енді асықты көп ойнадық деп айта алмаймын, бірақ асықты ойнадық. Сосын Айгүл таяқ деген болады. Ұрат, сосын осылай. Айгүл таяқ, сосын тағы не ойнадық? Войнушка ойнадық. Сосын бір-бірімізді қуып ойнайтын ойын. Ұмытып қалдым атын. Сондай ойындар болды көрдіңізде. Ғанияғаның балалық жағы жайлы біліп алдық. Біраз қызықтарды да есіне түсірдім ау деймін. Сондай көтерін көңілкемен есіне алып, бәрін айтып берді. Ендігі жоспар ойын ойнау. Ғанияға бізге қандай ойын үйретер екен демедім? Аға, бала күндегі ойындар есінде жоқ деді. Мүмкін бала сияқты ойнауға ұялған шығар, не дегенмен үлкен адам ғой. Сол себепті біз жаңалықпаш айтып жарыстық. Ағама қиын болған сияқты. Біздің театрдың жұма, әр жерде гастрольде болған кезеңдері. Аға, мұлар сіз барлық елдерге, қалаларға барған кезде түскен суреттеріңіз бе? Иә, мына біздің театрдың жұма, Астана қалалық жастар театры. Сол әр қалада жүрген гастрольдік сапарларда түсірілген суреттер. Мына осы біздің театрдың әртістері. Мен ішінен Әділ Ахметов танимын. Әділ Ахметов, Жандәулет Батай, Бақыт Хаджыбаев, Айнур Рахипова, Бауыржан Рымбетов, Асел Айтпаева, Мадина Күлсейтова, Дәурен Серғазин, Нұрғана Жақпай, біздің театрымыздың көркемдік жетекшісі, Май Мадина, Нәжірге отырған, Асел Айтпаева, Мадина Матамова, Балдина Мадиналар, Махабат Матгулова, тағымдер бар біздің жерде. Азамат Исқұлов, театрымыздың үлкен белді актерлары. Айтып отырған, мінекі осы біздің бейбіт. Бағана жаңылпаштарды айтып жарысамыз дегенсіз. Онда айтып көрек. Ал айтып көрек. Сен басты? Жарайды. Қоғамай қоғамай ма, зорағай? Қоғамай қоғамай ма, зорағай? Ой, қатын айтайын. Қоғамай зорағай ма, қоғамай қоғамай ма, зорағай? Қайталып көріңіз? Мен түсінген жоқ. Жәрі, жәйлеп айтайын. Қоғамай қоғамай ма, жоғағай? Қоғамай қоғамай ма, зорағай? Қоғамай қоғамай ма, зорағай, жоғамай ма? Жоқ.
Қоғанбай қоғанбай ма? Қоғанбай ма, қоғанбай ма? Қоғанбай. Қоғанбай қоғанбай ма? Жоқ ағай. Қоғанбай қоғанбай емес, зор ағай. Қоғанбай қоғанбай ма? Жоқ ағай. Қоғанбай қоғанбай емес, зор ағай. Қоғанбай қоғанбай емес, зор ағай. Енді тез айтып көріңізші. Қайталашы. Қоғанбай қоғанбай ма? Жоқ ағай. Қоғанбай қоғанбай емес, зор ағай. Қоғанбай қоғанбай ма? Жоқ ағай. Қоғанбай зор ағай. Сен ұттың. Жарайды. Жаңылпаш айтып жатқан соң, Ғани ағамның спектакльге дайындықтары басталып, сұхбатында аяқтауыма тура келді. Ғани аға секілді, әртіс болсам деген арманды арқалап, үйге қайтты.